күйеуім шашымды бір бөлігін жұлып алды деп. Бір жыл бұрынғы бір оқиғамен бөліскім келіп отыр. Клиникаға жас әйел келді, өте мұңды, шашым түсіп қалды деп күнделікті консультацияға келгендей келді. Басында айтқан кезде енді мен өте қатты таңғалдым. Күйеуіммен ұрысып қалған кезде күйеуім шашымды бір бөлігін жұлып алды деп. Сол сәтте жүрегім енді біртүрлі болып кетті. Қаншама қорқыныш, қаншама қорлану, қаншама қиындық. Таңертең тұрған кезде орамал тағып, орамалмен ғана шығады екен. Далаға шыққанда да адамдардан өте ұялып, қиналады. Солай маған келді. Келген кезде бірінші айтқан сөзі: доктор, мен шашымды емес, өзімді қайтарғым келеді деп. Трансплантация кезінде әр графтты отырғызған кезде оның сенімін, қадірін, өмірге деген үмітін қайта отырғызғандай болдық. Бір жылдан кейін келді, өте жақсы нәтиже болды, барлығы жабылды, өте сенімді, өте жақсы, жарқын дауыспен келді. Осы сәт менің есімде мәңгі қалды. Сол кезде мен түсіндім, бір ер адамның ашуы бір әйелдің өмірін сындырып жіберуі мүмкін екен. Нағыз ер ашуын жеңе білген адам деп ойлаймын. Сондықтан бауырлар, ашу келген кезде үндемей, тыныш кетіп қалу керек. Бірақ ешқашан қолыңды көтерме, өйткені сенің күшің сабырда деп ойлаймын.